Ұяда не көрсең, ұшқанда соны ілерсің дегендей, ұстаздан жақсы шәкірт шығары сөзсіз. Ұстаз ұлағат десін. Шәкірттердің білім нәрімен сусындатып, тәлім тәрбие беру, жақсы қасиеттерді бойына сіңіруде ұстаздың еңбегі ұшан теңіз. Сондықтан да ол әрдайым қасиетті тұлға ретінде ерекшеленеді. Менің де балалық қиялымның шындыққа айналуына мүмкіндік туғызған Манзила апайымды, Гүлжамал апайымды, Роза Ажымұратқызы, Райса Габбасқызы және алғашқы еңбек жолымды бастауыма жол салған Валиса Құжатқызы сынды ұстаздардың алдынан өткенімді мақтанышпен айтамын. Ұстаз, ұстаз. Осы сөзде жатыр қанша ұлылық, осы сөзде таусылмайтын жылылық. Әл-Фараби Ыбыраймен ағаңды осы сөз ғой бізге құйған ұлылық. Құрметті ұстаздар, сіздерді төл мерекелеріңізбен